Қайрат, Жанардың ағасымын. Жанар, өнерде жүргелі, суперстардан кейін біраз өнерде болды, арнауда болды, Қапқарашқан бірге өлен айтты. Олардың арасында тек қана сондай творческий союз болды, ешқандай не болған жоқ. Ол біраз уақыттан кейін Алматыда жолдасын кездесті, батырды. Өзіміздің қазақтың жігіті, алматылық, ешқандай шетелдік емес, қазақтың жігіті, күйеу аламыз, батыр. Сонымен өздері отбасы құрды да, неке қиып, бәрін заңды болып, екеуі 10 жылдай тұрды бірге. Бақытты тұрды, бәрі жақсы болды. Олар өздері Алматыда тұрды, осы жаққа келіп тұрды, Голландияда тұрды. Содан кейін 10 жылдан кейін олар Эмиратыда тұрғысы келді. Өзі Батырхан білімді, сондай азамат, шетелдік бизнестарда істеді. Голландияда жұмыс бабымен 2 жылдай олар тұрды. Сол жақта үлкен ұлдар дүниеге келді, Даника. Содан осы таяуда былтыр ғой деймін, олар Эмиратыда тұрғысы келді. Эмиратыда барды, көрді. Қымбатсында, ол жақтың өмірі қымбат деді да, содан Турцияны қарастырды шетелде, сол өзі сол жақта жұмыс істеймін деді Батырхан. Турцияда жүргенде біраз тұрды олар, үйренді Анталияда, содан арасында отбасында бірдеме болды, екеуі кішкене дұрыс қалды, сол кезде Жанар өзі нелерді айтты, өзі үйден кетіп қалдым деп, сондай бір эмоциональный неге түсіп, өздерінің арасында бір сондай бір айғашу болып қалды. Жанар кетіп қалды. Сонымен біраз сол жақта жүрді, біз ойладық, бәрі жақсы деп сол жақта жүрді. Содан бір рет телефон шалды, Қайрат мені алып кетші деді, мен мына жақта нетіп қалдым деді. Сол кезде ол жақта Турцияда жүріп, былай кішкене жұмыс істеп, сөйтіп күнін көргісі келді. Өзі сол ән айтамын деп, сөйтіп нетемін деп қайтадан творчестваға қайтатындай болғандай. Содан мамасы екеуміз біз жетіп бардық та, Жанарды алып келдік. Алып келдік осы жаққа. Содан ол балалар папасымен сол жақта қалды уақытша. Содан папасымен баласымен Алматыға келді. Жанай сол балаларына барды. Қасына папасы балаларына кездестірді. Күнді көріп тұрды балаларын. Но бірақ та балалар өзіме алып қалам дегендей болған сияқты болды. Сол енді біз бәріміз ойладық қой, Жанар сол Алматыда бәрі жақсы шығар, Батырхан бәрі бірге шығар деп жүрдік. Содан жаңағы астарлы ақиқатта шықты. Содан өзімізді сол жерден естіп қалдық, что Жанар сондай жағдайда болғанда. Негізі біз бәріміз ағаларымыз Жанарды әрқашанда қолдап сөйтіп бәріне қуанып болып, бізде енді қыздардың арасында өзі ерке қарындасымыз сондай болды. Бәріміз жақсы көретінбіз ағайын. Ондай туыстардың арасында Жанарды нетпейді деген ондай ең біздің сондай бір өзі періште сияқты болды бізге. Сол суперстарда да бәрінде де бәріміз жанашып сөйтіп. Астарлы ақиқат бағдарламасында берген сұхбатында Жанар Хамитова кішкене ата анасына ренжулі екенін айтып қалды, сол қаншалықты рас? Ол какой то кратковременный эмоциональный сондай бір срывтар болады ғой, люди любой адамда болады, біреуге ренжіп қалады, сол кезде сол моментта сондай прессаға неге түсіп қалғанда сол шығып кетті алдына. Негізі бұл бала мынау үлкен атасымен әжесінің қолында папасымен бәрі үлкен әулетте өскен бала, ондай бізде үлкендерге не деген ондай жоқ, просто эмоциональный любой әйел адам ол на эмоциях она могла что сказать кратковременно, что кеше ғана ренжісіп қалды и тут же телевидение. Осы ақырғы ісінде мысалы өз өзіне қол салды деді ғой, иә, соны да эмоция айтты ғой, мен бірнеше рет сол өз өзіне қол салғанда да эмоцияға берілген деп ойлайсыз ба өзіңіз? Не үшін жасады? Мүмкін бұған көптен бері дайындалып жүрген шығар, өйткені бұған дейін де ол өз өзіне қол салған деп айтты. Әлде все таки на эмоциях? Нет, конечно, это было на эмоциях. Өйткені өзі кішкене балалар ана жақта болып қалып қалғаннан кейін может быть не было уверенности, что возвратит их. Өйткені ол соңғы уақыттарда балаларын қайтарамын, судебный процессті бастаймын мен. Но кей
коллективне она всегда относилась очень уважительно и всегда просто любой отбасында, бәр отбасында осындай жағдай болып қалады. Просто здесь средства массовой информации, бүкіл вот эти программы, бәрі интернет, все это раскрутили до такой степени, что адам ана жазған комментарийлар оқыған өзінде он может вообще такое состояние войти қазір енді. Білесіз ғой, комментарийда неше түрлі кісі білмейді де жазып қояды. Енді қазір әке-шешесі сол Жанардың бұрынғы жолдасын кінәлай ма? Жоқ. Біреуге кінәрді ма? Жоқ. Жоқ. Батырханды Жанар Исамай өзі хорошо относилась до конца. Ешкім кінәлап жатқан жоқпыз бізде. Онда неге балаларын алып кете алмады Жанар? Неге алып кете алмады? Қорқытып қойды ма? Қорқытқан жоқ енді. Любой енді отбасында сондай болатын шығар, бала менімен қалады деп, мысалы бермеймін деп сондай талас басталады ғой енді. Араға жаңағындай не түскенде. Любой әке тоже может сказать, мен баланы бермеймін, мен сен бар деп. Жанардың ақшасы кішкене аздау болып, Батырханның жағдайы жақсы болғаннан, не? Сондай. Жанарда өз ойы айтып жүретін, бізде ақша жағынан ешқандай проблема жоқ, что отбасында бәрі всегда было все достаточно, они прекрасно жили. Сол, хорошо жарады. Ажырасудан кейін Жанар біршама қиындықтарға тап болды деп айтты өзі. Қандай қиындықтар сіздер оны білесіз бір қол үшін сөзіп тұрсыңыздар? Конечно. Біз ағалар бәріміз всегда финансово поддерживать, когда она өзі астарлы ақиқаттан бірінші рет естідік, что она там ыдыс жуып жүрген. Мы сразу ей на карточку ақшаны все братья скинулись. А бұған дейін айтқан емес пе? Жоқ, біз сол астарлы ақиқаттан естідік. Аты жөніңіз қалай? Қайрат Хамитов. Қайрат, сол күнгі оқиғаны қазір әкесі қалай айтып жатыр? Не болған сол? Айта аласыз ба? Жанар өзі ақырғы аптада папасының мамасының қасына келіп, мен осылардың қасында болам деп, бізде де Қарағандыда болған үйде, біздің қасымызда болды. Содан кейін өзі папа мен маманың қасында болам деп, осы жаққа папасы мен мамасы келді, осы үйде болды, папасының қасында ұйықтады, мамасының қасында ұйықтады, түнде былай шошынып оянып сөйтіп жүрді. Сол күні таңертең мамасы жұмысына кетті, газға тамақ қойып қойды. Сосын папасына айтты, не тамақты байқай сал деп, Жанар үйді жинаймын, пол жуамын деп папасынан жылы су сұрады. Папасы есік алдында картоп алып жүрді. Сол күні жағдай сол болды. Үйге кірсе Жанар? Үйге кірсе Жанар ол дүниелік болып кетіпті. Скорый уақытылы келді ме? Скорый сразу келді. Не смогли. Не болған сонда өз уақыт болып қалған ба сонда? Қалай болды? Білмеймін не болған. Біз Қарағандыда болдық. Папасы жылап еңіреп жүр, мен одан детальдерін сұрамаймын. Жақсы, рахмет. Қайрат, кешіріңіз үшін.